Негізі, достар, бұл чайды мен сатып алмайтын едім, бірақ қытайлар мынандай уәде берді: егер де осы чайды ішіп, бауыр ауруың жазылмаса, мен отбасыммен қырылып қалайын деген сондай уәде берді. Сонымен алып көрдім. Былтыр бір жаз ішіп көрдім. Өнімі өте керемет, пайдасын биыл көріп жатырмын. Бауыр тазаланып, бауыр жазылатын болса, өздеріңіз білесіздер, әсіресе бұл еркектерге өте пайдалы. Алам десеңіздер, пікір аймағына «алам» деп жазсаңыздар болды, біздің менеджерлер сіздерге өздері хабарласады. Осы сияқты қызықты ақпараттарды күнделікті көріп отырғыңыз келсе, онда менің парақшамды жоғалта алмай, алдыменен тіркеліп алыңыз және достарыңызбен, туыстарыңызбен бөлісіп кетуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, аман болыңыздар, біз қоштаспаймыз.